Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Бүгінгі кезекті дәрісіміз трансформаторлар тақырыбына тоқталып өтеміз. Электр тізбектеріндегі маңызды элементтердің бірі трансформатор болып табылады. Ол токтар мен кернеулерді түрлендіру үшін қолданылады. Қарапайым трансформатор екі гальваникалық байланысқан және қозғалмайтын ферромагниттік өзекшесіз шарғылардан тұрады. Екі. Ол сызықтық сипатты болып табылады. Ферромагниттік өзекшенің болуы оның бейсықтық қасиеттерін білдіреді. Трансформатор мына бірінші суретте сұлбасы тұр трансформатордың. Трансформатор өзара магниттік байланысы ферромагнит өзекше көмегімен қамтылған екі не одан да көп орамдардан тұрады. Трансформаторлар кернеулер, тоқтар және кедергілерді түрлендіру, өзара келістіру және электр тізбектерін ажырату үшін қолданылады. Идеалданған трансформаторда, яғни қуат жоғалтусыз трансформаторда оның тұтынатын қуаты беретін қуатына тең. Бірақ нақты жағдайда орамның мысында және орамның омдық кедергілерінде және трансформаторлардың өзекшесінде қуат жоғалтулар болады. Сондықтан жүктеме резисторға тек тұтынатын қуаттың бөлігі беріледі. Бірінші суретке көңіл аударатын болса, бірінші суретте трансформатордың алғашқы орамасы U1 кернеуге қосылған. Алғашқы бірінші орамасы U1 кернеуге қосылған. Ал екінші реттік орамасынан кедергісі Z деген жүктеме. Мынадай қатынаста, яғни R плюс G X G болатын қабылдағыш қорек алатын алмастыру сұлбасы келтірілген. Трансформаторда энергия бірінші орамадан екінші орамаға магнит өрісінің әсерімен беріледі. Егер көздің кернеу әсерінен бірінші тізбекті айнымалы ток туындаса, жүктемеде ток ағуын шақыртатын, яғни магниттік байланыс есебінен тізбектің екінші орамасында электроқозғаушы күш индукцияланады. Алғашқы орамдар санының екінші реттік ораманың орамдар санына қатынасын трансформация коэффициенті деп атайды. Орамдар санының қатынасы жүктеме болғанда, немесе жүктеме болмағанда, яғни бос жүріс деп айтамыз, алғашқы кернеудің екінші реттік кернеуге және қысқа тұйықталуда екінші реттік токтың алғашқы токқа қатынасына сәйкес келеді. Идеалданған трансформаторда, яғни идеалданған трансформаторда біз айттық, қуат жоғалтулар болмайтын кезде, қуат жоғалтулар болмағанда кері байланыс коэффициенті жаңа айтып отқан бірінші орамның екінші орамның қатынасы бірге ұмтылады екен. Және шексіз үлкен катушканың L1, L2 индуктивтілерде кез келген жүктемеде мынадай формула, мынадай өрнекті жазуға болады. Яғни трансформатор коэффициенті орамдар санының қатынасы ол тең болады. Жаңағы кернеу, бірінші кернеудің екінші кернеуі қатынасы ол тең болады. Екінші токтың бірінші токқа қатынасы. Алғашқы орамамен E1 ток аққанда, E1 ток алғашқы орамамен аққанда өзекшеде туындаған магниттік ағынның, яғни φ0
төмөндө эки сүрөт деп көрсөтөм. Үлкен бөлүгү он мен бирге экинчи реттик орама мен омега 2 мен энилсет. Бирок алгачкы орамада куратын орама куратын агымдын бөлүгү, яны үлкен фи с экинчи орамага соппай туюкталат экен. Агымдын бул бөлүгү шашырау агымы деп аталат. Катнас кери байланыс коэффициенти булай жазып жанагы фи нолдун, яны өзгөчө турган магнит агымынын өзгөчө турган магнит агымы менен экинчи бөлүгүнүн агымын кошумчасына катнасы. Мындай өрнөк жазууга болот. Магниттик байланыс бул өрнөк, бул өрнөк, мына катнас. Магниттик байланыс коэффициенти деп аталат экен. Экинчи сүрөттүн төмөндө туруп, аны бош режимде кернеулер менен орамдар аркылуу сандар аркылуу өрнөктөйт. Бош кернеу менен орамдар саны аркылуу өрнөктөйт. Яны байланыш коэффициенти O2 көбөйтүлгөн омега 1 бөлүнгөн O1 көбөйтүлгөн омега 2. Немесе индуктивдик жана өз ара индуктивдик аркылуу булай жазууга болот. Мына өрнөккөн жазууга болот. Идеалданган трансформаторда байланыш коэффициенти бирге умтулат, бирок бирге тең боло алмайды, немесе бирден үлкен боло алмайт. Трансформаланганда сигналдын бурмалануу жана өзекчи материалынын турактуу токпун эрте магниттик кандыгы болмоо үчүн өзекчени үзүү аркылуу, яны аба саңылауын жасап аркылуу байланыш коэффициентин азайтат. Трансформатордун алгачкы жана экинчи реттик урамдарынын арасында кажет магниттик байланышты орнотуу үчүн аларды ортак өзөкчөгө орноштурат. Экинчи сүрөткө көңүл аударатын болсок, ортак өзөкчөгө орноштурат, э? Эми трансформатордун бош жүрүшү режиминдеги вектор диаграммасын алууга токтолайык. Трансформатордун экинчи реттик урамасы ажыратылган жагдайындагы жумуш режимин бош жүрүш режими немесе бош жүрүш деп атайт. Яны экинчи реттик урамасы ажыратылган кезде, бул кезде бош жүрүш пайда болот экен, э? Бош жүрүш деп атайт экен. Алдындагы такырыпта ошол жумуш режими караштырылган болотун жогоруда. Бирок онда болот өзөкчөнүн магниттенүү кыйсыгынын бийсыздыктыгы гистерис кобулушу жана кыйын Фуко токтору эскерилмеген болот. Энди ошол жумуш режими үчүн векторлук диаграмманы салайык. Бош жүрүш режиминдеги алгачкы урама үчүн Кирхофтун биринчи заңы боюнча электрлик тепе-теңдиктин мына өрнөгүн курууга болот. Яны U1 кошулган E1 кошулган ES1 тең болот E01 R1. Мында U1 түзүлгөн кернеу, E1 алгачкы урамадагы өздүк индукция электр козголуш күчү, а ES1 шашырау агымынын электр козголуш күчү. Теңдөөдө кишендик түрдө жазатын болса, яны O1 түбөсүнүн нүктөсү бар, козголган E1 түбөсүнүн нүктөсү бар, козголган ES1 түбөсүнүн нүктөсү бар, тең E01 түбөсүнүн нүктөсү бар, көбөйтүлгөн R1. Алынган теңдөө нактык трансформатордун бош жүрүш режиминдеги электрлик тепе-теңдигинин теңдөө болуп табылат. Аны кернеуге катышты чечип, мына векторлук теңдөөдү алабыз. Яны O1 түбөсүнүн нүктөсү бар, тең болот минус E1 түбөсүнүн нүктөсү бар, минус ES1 түбөсүнүн нүктөсү бар, кошулган E01 түбөсүнүн нүктөсү бар, көбөйтүлгөн R1. Диаграмма салуу үчүн алгач вектор санатында магнит агынынын үлкен фи 0 векторун алабыз. Мына үчүнчү сүрөттү карайтын болсок, мине үлкен фи 0 вектор мине. Бул алгач вектор санатында алынып тур, э? Гистерис менен кыйын токторго жоголтуулар салдарынан бул агым ону курган токтан И 01 ден түбөсүнүн нүктөсү бар
және Delta бұрыш, жоғалту бұрышына 5 шамамен 7 градус қалды отырады. Одан басқа E2+0 ауа арқылы тұйықталған, онымен тұйықталатын, онымен фаза бойынша бақытас шашырау ағыны FS1 құрайды. F емес, фи, үлкен фи, S1. Ағын фи0 трансформатор орамдарында одан фаза бойынша 90 градусқа қалып отырады. Яғни, пи бөлінген 2 градусқа қалып отырады. Пи бөлінген 2 градусқа, пи бөлінген 2 градусқа, 90 градусқа қалып отырады. Яғни, бұл жерде E1, осы пи бөлінген 2 бұрышқа қалып отыратын E1 және E2 электр қозғалушы күштерінің индукциялайды. Ал ағын фи S1 орамада одан фаза бойынша бұл да 90 градус бұрышқа қалып отыратын ES1 шашырау. Мына жерде бұрыш байқалсын 90 градус. Шашырау электр қозғалысын индукциялайды. Кетілген теңдеуге сәйкес векторды геометриялық қосып және E1 өз нүктесі бар және O1 өз нүктесі бар векторларының ұштарын жалғап векторларының осы алғашқы орамадағы ішкі кернеулер түсірулерінің үш бұрышын саламыз. Үш бұрыштың гипотенузасы OS1, яғни ол E0 көбейтілген X1, бұл алғашқы орамның бос жүріс бұғынан туындайтын толық кернеу түсуі, ал катеттері, үш бұрыштың катеттері минус ES1, ол U жазатын болсақ міне L1 өз нүктесі бар, тең болады E0 өз нүктесі бар, бөлінген XL1 және екінші катеті U өз нүктесі бар, тең болады E0 өз нүктесі бар, бөлінген R1. Бұлар сәйкес индуктивті және активті кедергілердегі кернеу түсулерінің векторлары. Қалып жағдайда бос жүріс тоғы аз, яғни номинал тоқтың 3-6 пайызын құрайды. Бос жүріс режимінде фи бұрышы өте үлкен, пи бөлінген 2 маңайында. Яғни ішкі кедергіге түсетін толық кернеу ол 0,025 0,12 пайызға тең. Сондықтан алғашқы орамадағы түсірілген кернеу O1 негізінен электр қозғалушы күшімен теңгеріледі, яғни O1 шамамен E1-ге тең. Тізбектің бір бөлігін екінші бөлігінен электрлік оқшаулау және кернеулер мен тоқтарды түрлендіру арқылы энергия таратудан басқа трансформаторлар келістіруші элемент ретінде де үлкен маңызға ие. Кедергісі, яғни R жүктеме болатын қабылдағышты электр қозғалу күштері және ішкі кедергісі белгілі қорық көзіне қосқанда берілетін максимал қуат мына шартқа, яғни R жүктеме мен R ішкі жүктеменің шарттарына сәйкес болады. Қорек көзі мен қабылдағыштың арасына трансформаторды қосу қабылдағыштың кедергісін қорық көзіне қосылған кезде эквивалентті кедергі түрлендіруге болады. Міне R жүктемешілік, бұл R жүктеме көбейтілген орама, бірінші ораманың екінші орамаға қатынасы, омега-1-дің омега-2 қатынасы. Енді балдар ферромагнитті өзекше трансформаторға тоқталып кетейік. Ферромагнитті өзекше трансформатор 4-ші суреттің А жағдайында бейнеленіп тұр. Мұнда R1 және R2 орам сандары сәйкес омега-1, омега-2 болатын бірінші және екінші ретті орамалардың активті кедергілері суретте бейнеленіп тұр. Үлкен фи
үлкен өзекше арқылы тұйықталатын негізгі ағын. Негізгі ағын. Фи S1, Фи S2 бірінші және екінші ретті орамалардағы шашырау ағындары. Оларға L S1, L S2 шашырау индуктивтілігі және X S1 және X S1 демолар омега LS1 және XS2 омега LS2 шашырау индуктивтілігі сәйкес келеді. Ферромагнитті өзекшелі трансформатор үшін негізгі қатынастар баламасыл баға көңіл аударатын болсақ, баламасыл баға 5-тің 4-тің бір жағдайында көрсетіліп тұр. Осыған және векторлық диаграмма бар, векторлық диаграмма төменде көрсетем бе, 5-ні суретте кетірген. Баламасыл бадағы R міне өзекшенің, R міне болат өзекшенің, Airball деп атқанымыз өзекшенің болат сымының кедергісі. Жүктемеленген трансформатордың векторлық диаграммасын салып көрейік. Салуды диаграмманың төменде қазіне бар, 5-ші суретте. Яғни салуды өзекшедегі негізгі магнит ағынның векторына үлкен фиден бастаймыз. Ол жұмыс процесінде үлкен фиден, негізгі магнит ағына үлкен фиден бастаймыз. Ол жұмыс процесінде өзгеріс қалады және бос жүріс тоғына N01 5-7 градус гистерис жоғалды бұрышына дельта қалы отыратын дельта бұрыш. Яғни электрқозғалғыш күштері E1 төбесінүктесі және E2 төбесінүктесі бар. Магнит ағынынан үлкен фи фаза бойынша 90 градус бұрышқа қалады. Екінші реттік тоқтың екі төбесінүктесі бар мәні және бұрыш фи 2 екінші ретті орамадағы жүктеменің мәнімен және сипатымен анықталады. Фи 2 деп отырғанымыз міне мына жердегі бұрыш. Алғашқы орамадағы тоқтың векторының ұзындығын және орналасуын табу үшін бос жүріс тоғының I01 векторын трансформатордың жүктемесімен шартталған осы орамадағы қосымша тоқ I2 төбесінүктесі бар штрих векторымен қосады. Бұл тоқтың бағыты I2 векторына қарсы бағытталады. E2 төбесінүктесі бар тоғы қоздыратын ағын ортақ магниттік ағынға магнитсіздену әсерін береді. Оның шамасын келесі жолмен табуға болады. Трансформатор жоғалтусыз жұмыс істейді дейік, сонда оның қуаттары S1 тең болады. E2U1 және S2 тең болады. E2U2 өзара тең. Одан келтірілген тоқ деп аталады. Яғни екі төбесінүктесі бар штрих тоғының векторын салғаннан кейін оның бос жүріс тоғының векторымен қосуы арқылы алғашқы орамадағы ортақ тоқтың векторын табамыз. Әрімен қарай алғашқы орама үшін құрылған теңдеуді пайдалана отырып векторлық диаграммасын саламыз. Яғни мына өрнек арқылы өрнектің обыр төбесінүктесі бар тең болады минус E1 минус E1 қосылған E төбесінүктесі бар I1 төбесінүктесі бар көрілген E1 қосылған I1 төбесінүктесі бар XS1 мұндағы I1 XS1 алғашқы ораманың индуктивтік кедергісіндегі кернеу. Екінші реттік тоқ 2, 10 мен фаза бойынша сәйкес болатын кішігірім шашырау ағынынан үлкен фейсекіні құрайды. Ол ағын өз кезегінде одан фаза бойынша 90 градус бұрышқа қалатын шашырау электрқозғалғыш үшін E S2-ні индукциялайды. Индуктивті кедергісі X-электрік тоқ
E kütüvi özellikleri sol kendi ötüsü. E kütüvi özellikleri sol x eleti kuraydı. Ekinci de teorema özü tok kodu olgandıktan ol üçün elektrik tepe-teңдік теңдеуі векторлық түрде былай жазылады. U2 төбесі нүктесі бар, G2 төбесі нүктесі бар, қосылған E2 төбесі нүктесі бар, азайтылған E2 төбесі нүктесі бар, көптің ерекі. Немесе, міне, U2 төбесі нүктесі бар тең болады, E2 төбесі нүктесі бар, минус E2, X2 төбесі нүктесі бар, минус E2 төбесі нүктесі бар, көптің ерекі. Мұнда U2 төбесі нүктесі бар, екінші реттік ораманың ұштарындағы кернеу. Ал E2 ерекі o romanın aktiflik kedergisindeki kirniu tüsü. I2 öbesinin tüsü var, kubitlerin x es 2. Bu, ikinci retti o romanın induktif kedergisindeki kirniu tüsü. U2 öbesinin tüsü var vektorun salı ışın E2 vektorun E2x2 vektorun ayırmalayımız. Sodan kiyin екі төбесінің түсі бар екілімен бағыттасы болатын екі әрекі, яғни активтік кедергі тоқ пен кернеу векторын айырмалаймыз. Екі төбесінің түсі бар және екі төбесінің түсі әрекі векторларының бас нүктелерін өзара қосып ізделінген у екі төбесінде векторын табамыз. Ал екі төбесінің түсі бар вектормен табылған у екі төбесінің түсі вектордың арасындағы бұрыш фи екі, фи екі. Екінші ретті орамандағы тоқ пен кернеудің арасындағы фазаның ығысу бұрышы болып табылады. Екі ерекі векторының басын екі x s2 векторының соңымен қосып ішкі кернеу түсуі үш бұрыш деп аталатын тік бұрыш үш бұрыш аламыз. Векторлық диаграммадан көрінетіндей бос жүрісте косинус фи өте аз, бірақ жүктеме тоғы екі өскен сайын ебір тоғы да өседі. Ал фибр бұрышы азаяды. Бұдан мынадай қорытындыға келеміз. Қуат коэффициентін косинус фи өсіру үшін трансформаторда толық жүктеу қажет. Болат өзекшелі трансформатордың алмастыру сұлбасындағы екінші рет орама келтірген кедергілерді мына өрнекпен өрнектеуге болады. Енді трансформатордың пайдалы әсер коэффициентін тоқталып кетейік балдар. Басқа электрик машиналарынан айырмашылығы трансформаторда қозғалатын бөліктер жоқ. Сондықтан жұмыс режимінде механикалық қуат жоғалту болмайды. Жоғалтуларға негізінен гистеризге қатысты жоғалту, яғни өзекшенің тұрақты циклді магниттеру нәтижесінде қиын тоқтарға қатысты және орамалардың сымдарының қызуына қатысты жоғалтулар жатады. Трансформатордың пайдалы әсер коэффициенті бұл беретін активті қуаттың тұтынатын қуатқа қатынасы. Яғни, әтті тең болады. P2-нің көбірек қатынасы, көбірекінің 100%. P1 мұндағы үзбектен тұтынатын қуат, а P2 жүктеме беретін қуат. Сонымен пайдалы әсер коэффициенті тәжірибеде анықтау үшін номинал жүктемедегі алғашқы және екінші реттік орамалардағы қуатты өлшеу керек. Бұл өлшеулерді екінші реттік орамаға активті жүктеме жалғау арқылы жеңілдетуге болады. Сонда косинус фи екінші шамамен бірге тең. Яғни шаршау ағынан онша көп емес. Және қуат екінші реттік тізбекке жалғанған амперметр мен вольтметрдің көрсеткіштерімен есептеледі. Бұл әдіс тікелей өлшеу әдісі деп аталады. Тәжірибеде трансформатордың пайдалы әсер коэффициентін жанама әдіспен де анықтауға болады. Яғни жоғалтуларды бөлек анықтау жолымен пайдалы әсер коэффициентін былай жазуға болады. Мұндағы p b деп отырғанымыз болат өзекшедегі жоғалту және p m деп отырғанымыз мыс орамадағы жоғалту. Оларды сәйкес бос жүріс және қысқа тұйықталу тәжірибелерінде өлшейді. Жоғалтуларды анықтау үшін әдетте бос жүріс және қысқа тұйықталу тәжірибелерімен пайдаланады. Бос жүріс тәжірибесінде алғашқы орамадағы номинал кернеу түсіріліп, ал екінші реттік орама ажыратылған күйінде қалдырылып, трансформатордың болаттық жоғалтулары, яғни гистериздік және қиын тоқтың жоғалтулары анықталады. Бұл жоғалтулар тоқтың жиілігіне және магнит ағынының шамасына тәуелді. Егер трансформатордың екінші реттік орамасын қысқаша тұйықтап, ал алғашқы орама оларда тоқ номинал мәндерінен аспайтындай төмен кернеу берілсе, онда трансформатордың
желден тұтынатын энергиясы негізінен ораманың сымдарындағы жылу жоғалтуларына шығындалады. Бұл тәжірибе қысқа тұйықталу тәжірибесі деп аталады. Трансформатордың сыртқы сипаттамасы екінші рет тікенеудің O2 өзгеруінің қабылданған яғни қабылдағыштың тұрақты қуат коэффициентіне тұрақты дегеніміз енді бұл жерде P2 константы. Және номинал алғашқы кернеуде O1 тең O1 номинал жүктемелік токқа екінші ток тең E1-дің транзистор коэффициентіне қатынасын тәуелділігін анықтайды. Бұны алтын суретте бейнеленіп тұр. Көп жағдайда сыртқы сипаттаманы анықтау үшін салыстырмалы бірліктермен, яғни екінші реттік кернеудің оның номинал мәніне қатынасымен және трансформатордың жүктеу коэффициентімен пайдаланады. Мұндағы I2 номинал алғашқы тоқтағы I1 мен I1 тең бірінің жүктеме тоғы.